Израильде соғысқа дайындық жүріп жатыр. Егер Сирияға шабуыл жасалатын болса, еврей мемлекеті қарымта соққының астында қалары анық. Сондықтан тұрғындардың барлығына газ қағарлар таратылып, жасырын орындар тексеріліп жатыр. Қорғаныс бетпердесін беретін орындарда халық таңертеңнен кешке дейін тізе бүкпей ұзын сонар кезекте тұр. Ал оны алу үшін жеке бас куәлігін көрсетсеңіз болғаны. Күтіп тұрғанымызға 4 сағат болды. Таңертең келсем адам көп екен, кешірек келейін дедім. Қазір алдында 200 адамдай бар. Әскерилер елдегі су мен азық түлік қорын пысықтап жатыр. Апаттан құтқару қызметтері болса, шұғыл үйрену шараларын жүргізу үстінде. Израиль осылайша сырт күшке желкесін күдірейтіп отыр. Израиль мемлекеті төтенше жағдайға дайын. Біз Сирия соғысына қатыспаймыз, ал егер шабуыл жасайтын ойлары болса, біз тез және аяусыз жауап қайтарамыз. Хайфа өнеркәсіптік аудандарында зымыранға қарсы жаттығулар жүріп жатыр. Солтүстікке жаяу әскер танкілер және Патриот ракета дивизионы жіберілді.